солтүстік македония ресми түрде нато одағының мүшесі болды одақтың бас хатшысы йенс столтенберг пен солтүстік атлантикалық келісім ұйымына мүше елдердің сыртқы істер министрлері бейне конференция арқылы солтүстік македонияны ресми түрде натоның 30-шы мемлекеті ретінде жария етті әлемді жайлаған коронавирустың кесірінен шары онлайн форматты өтті естеріңізге салайық әскери одаққа мүше болып кіру арқылы македония атауын солтүстік македония деп өзгерткен болатын бұл грекияның талабы ел атауының өзгеруі референдум арқылы шешілді we are here to welcome north Macedonia солтүстік македонияны натоның жаңа мүшесі ретінде қабылдау үшін жиналып отырмыз одақтың штаб пәтерінде осы елдің туы көтерілді бұдан былай нато ғимаратында бірлігіміз бен ынтымағымыздың символы ретінде 30 елдің туы тұрады бұл солтүстік македония үшін тарихи сәт